Құсбегілердің сайысына арналған баспасөз жиында ине шаншар жер жоқ. Тілшілер қауымын тақырыптан көрі мұнда келеді деген спикерлердің жеке басы қызықтырған. Обаста журналистермен ұлттық қауіпсіздік комитетінің генерал-майоры әрі елбасының туысы Қайрат Сатыбалды. Қазақстандық Форбстың тізіміне кіретін және Астана қаласы әкімінің үлкен күйеу баласы Кеңес Рақышев. Су және қуат көздерін үнемдеу туралы Байбек экономика ілімінің негізін қалаушы Бауыржан Байбек секілді VIP тұлғалар тілдеседі делінген еді. Ірі жігіттердің орнына әнші Жырау, соңғы кездері елдегі бір діни ағыммен байланысты аталып жүрген Бекболат Тілеухан жауап беруге келіпті. Тәуелсіз журналистер оларды крутой жігіттер деп атап, қандай да бір саяси күшке біріккелі жүрме деген сауал тастады. Орысша сұраққа орысша жауап. То, что вы говорите, я думаю, что это аванс, авансом сказано хорошая вот эта оценка. Спасибо вам. Баспасөз өкілдері жоғар мәртебелі қонақтардың келмегеніне қапаланып жатты. Ал олар күткен тұлғалар туралы қарапайым қазақстандықтар не біледі? Ол туралы не білесіз? Сұрақ ақпарат өте аз. Барлығында танимын, бірақ олар туралы ештеңе айтпаймын. Өте лауазымды жақсы адамдар. Халықаралық бүркітшілер фестивалін өткізуге Самұрық-Қазына ұлттық әл-ауқат қорынан қомақты қаржы бөлінген. Сайыстың күтпеген жерден тұңғыш президент күнімен тұспа-тұс келуін ұйымдастырушылар нұр үстіне нұр болды деп жақсылыққа бағалады. Құланың қасуына мылтықтың басуы деген сияқты бар ғой. Өз жақсы нәрсе бір-бірін септесіп, өз жақындаса береді. Тура сосын ойлап отқан кезде бізге бар ғой. Аса суық емес, аса жылы емес осындай кезең керек болды. Осы кезең қарашаның аяғы да, осы желтоқсанның басына келді. Ол тура президент күніне сәйкес келіп жатыр. Өз жақсы нәрсе астаса беретін әдеті ғой. Ұйымдастырушылардың айтуларынша құсбегілік өте қымбат өнер түріне жатады. Сондықтан бұл жерге Моңғолия, Ресей және Еуропаның бірқатар елінен қалтасы көтерген құсбегілер келген. Қонақтарда қарап қалмады. Тұңғыш президент күніне орай ұлт лидерінің керемет аңшы екенін естігендерін айтты. Құсбегілер сайысы қарашаның 30-ында Астананың іргесінде өтеді. Бүгін журналистермен тілдесуге келмеген VIP аңшылар сол жерден төбе көрсетуі бек мүмкін.